Ахмет Байтұрсынұлы, «Оқуға шақыру». Балалар, оқуға бар, жатпа қарап. Жуынып киініңдер шапшаңырақ. Шақырды тауық мана әлде қашан. Қарап тұр терезеден күн жылтырап. Адам да, ұшқан құс та, жүрген аң да. Жұмыссыз тек тұрған жоқ ешбір жан да. Кішкене қоңыз да жүр жүгін сүйреп. Барады аралар да ұшып балға. Күн ашық, тоғайлар шат, ынжын орман. Оянып жан мақұлық түнде қонған. Шығады тоқылдақтың тоқ-тоқ дауысы, сайдағы сарғалдақтың сыңғырлаған. Өзенде балықшылар ау қарап жүр. Тоғайда орақ дауысы шаң-шұң ұрған. Алалап ал кітапты қолдарына, құлдарын Құдай сүймес жалқау болған.